қоршыларға, бапкерлерге үлкен мүмкіндік берілді. Өткені, мысалы, біз олимпиадаға, мен өзім спортшы ретінде екі рет олимпиадаға қатыстым. Ол үлкен мүмкіндік. Осы Қазақстанның атын шығару үшін Азия ойындарына қатысып, бірінші орын алған кезде, біздің туымызды көтерілген кезде, ол әрине ерекше мақсат әр спортшы үшін. Сондықтан, менің ойымша спортшыларға, барлық спортшыларға, барлық бапкерлерге маңызды күнде санауға болады. Осы сәтті пайдаланып, мен барша қазақстандықтарды мерекелерімізбен құттықтаймын. Біздің Қазақстан еліміз дамый берсін арғарай. Біздің спортшыларымыз үлкен жарыстарда, үлкен орындар, бірінші орындар ала берсін. Біздің Қазақстанның атын шығара берсін. Сондықтан баршамызды осы керемет республика күнімен шын жүректен құттықтаймын.